Бисмилля, альхамдулилля, вассалату вассаляму аля расулилля. Біз Риядз Солихиннің Нусхатул Муттақин деген шарахын оқударға жалғастырамыз. Муджахада бабы. Муджахада бабына қатысты 9-шы хадис. Ан ибн Масудин радиаллаху анху қала: "Саллайту маа ан-набий саллаллаху алейхи ва саллям лейла". Ибн Масуд радиаллаху анхудан жеткізілген хадис, ол кісі былай деп айтады: "Мен пайғамбарымызбен, Алланың оған салауаты мен сәлемі болсын, бірге түнде намаз оқыдым" дейді. Түнде намаз оқыдым. فَأَطَالَ الْقِيَامَ حَتَّى هَمَمْتُ بِأَمْرِ سُوء. Пайғамбарымыз намаз оқыған кезде қиямды өте ұзақ оқыды дейді. Қиямда өте ұзақ тұрды. Сонда мен тіпті жаман нәрсе ойладым дейді. Сол кезде Ибн Масудтың қасында отырған сахабалардың біреуі сұрайды: "Ома хамамта би, сен не жайлы жаман ойладың" дейді. "Сен қандай жаман нәрсе ойладың" деп сұрайды. Сонда Ибн Масуд радиаллаху анху былай жауап берген екен: "Хамамту ан ажлиса ва адаа". Мен намазды көп оқыған кезде пайғамбарымыз, мен отыра салып сол намазды оқымай қоя салғым келді дейді. Муттафақ алейхи аль-Бухари ва Муслим ва Ахмад. Бухари, Муслим, Ахмадта келген хадис. Енді бұл хадистен алатын бізге пайда, енді пайғамбарымыз бұл хадисте түнде намаз оқыды деген, тахаджуд намазын оқыған. Енді бұл хадистен алатын пайда: "Мухалафатул имам фи афалихи мағдуда фил амалил ас-сайй". Яғни жалпы адам баласы жаман амалға қарсы өзінің көптеген істерінде қарсы шығу керек. Яғни жаман амалға қарсы. Мысалы, сіз намаз оқымай тұрғанға қарағанда оқығаныңыз жақсы. Яғни жаман нәрсе ғой, намаз оқымай тастап кеткен. Немесе басқа да бір ізгі амалдар жасамау, ол жаман нәрсе. Оның жақсы, оған қарама қайшысы сол жақсы амалдарды істеу. Яғни қарама қайшы нәрсені істеу керек дейді мұсылман. Сонымен қатар тағы да алатын пайда: "Истихсану суал амма гумида мин аль-калам". Ибн Масуд радиаллаху анху айтты ғой, пайғамбарымыз жаңағыдай көп ұзақ оқыған кезде намазды, мен жаман нәрсе ойладым дейді. Яғни жаман нәрсе ойладым деген түсініксіз болғандықтан кейбір сахабалар сұрады, ол не нәрсе, ол жаман деген не нәрсе деп ашықтап сұрап алды. Яғни бұдан түсінетініміз, біреу бірдеңе айтқан кезде де бізге түсініксіз халде қалдырмауымыз керек. Яғни ілім алған кезде де шәкірт ұстаздан толыққанды түсінбеген нәрсесін сұрау керек екендігін осы хадистен түсінеміз. Келесі хадис 10-шы хадис: "Ан Анас радиаллаху анху ан расулиллахи саллаллаху алейхи ва саллям". Анас ибн Маликтен жеткізілген хадис, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям былай деп айтады: "Ятбауль майта саласа". Қайтыс болған мәйітке үш нәрсе ереді дейді. Үш нәрсе ереді. Яғни қабірге дейін еріп барады дейді. "Әхлуху ва малуху ва амалуху". Үйші, бала шағасы, мал дүниесі, және де үшіншісі амалы дейді. "Фаярджиу сінани ва ябқа вахид". Екі нәрсе қайтып оралады, ал біреуі өзімен бірге қалады дейді мәйітпен. "Ва ябқа амалуху". Яғни өзімен бірге қалатыны ол амалы дейді. Муттафақун алейх. Бухари, Муслим, Ахмадта жеткен хадис. Енді бұл хадистен алатын бізге пайда: "Әл-хасу аля фиали ма ябқа мин әл-инсан". Яғни адаммен бірге қалатын нәрсені істеуге ұмтылдыру, қызықтыру жатыр бұл хадисте. Яғни адаммен бірге мәңгі бақи қалатын нәрсе не екен, жаңа хадистен түсінгеніміз, ол амалы. Сол амалымыз біздің жақсы амал болғанын қалайтын болсақ, онда біз соны көбірек істеуге тырысуымыз керек екен. "Лиякуна анисаху фил қабри иза раджаа ан-нас ва таракуху вахда". Яғни біз сол жақсы амал болғанын қалайтын болсақ, онда көбірек соған амал қамқаракет жасау керек. Өйткені барлық қайтыс болған кезде адам, барлық адамдар, туған туысқандары, жақындары тастап кете береді. Адам баласы қабірде жалғыз қалады. Сол кезде серігі, өзімен бірге қалатын жолдасы, жақсы жолдас болғанын қалайтын болса, онда жақсы амал істеу керек дейді.
Енді 11-ші хадис Ани ибн Масудин радиаллаху анху, ибн Масудтан жеткен хадис, қала Набию саллаллаху алейхи ва салам. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салам былай деп айтады: "Ал жаннату ақрабу иля ахадикум мин шираки наълихи". Яғни жәннат сендердің қайсыларыңа болсын, аяқ киімдегі бауға қарағанда жақынырақ дейді сендерге. Аяқ киімдегі бауға қарағанда жәннат сендерге жақынырақ деп айтқан екен. Ваннару мислу залик. Тозақ та дәл солай дейді. Рауахул Бухари ва Ахмад. Бухари және Ахмадта келген хадис. Енді бұдан біз не түсінеміз? Бұдан түсінетініміз, яғни ат-таату мусилатун илан жанна. Жалпы тағат, ғибадат адамды жәннатқа жетелейді. Адам жәннатқа жетелейді, иә. Ва аннал маасията туадди илан нар. Ал күнә болса, ол тозаққа жетелейді. Тозақ қалып барады. Жалпы жәннат та, тозақ та бізге жақын дейді. Бізге жақын, яғни біздің амалымызға қарай ол әбден жақын дейді, біздің аяқ киіміздегі бауға қарағанда жақын деген мағынада екен. Мухалафатул хава тариқун илал жанна. Жалпы адам өзінің көңіл қалауынан қарсы келіп қарама-қайшы болуы адамның, ол жәннат қалып баратын жол дейді. Ва муафақатул хава фил маасия фил мааси юфти илан нар. Ал күнәлі істерде күнәлі істерге жаңағыдай көну, күнәлі істерді істеп соған бой ұсыну, иә, сол сіздің көңіл қалауыңызға мысалы күнәлі істерді істеу келіп тұрса, соны адам істей беретін болса, онда ол нәрсе тозақ қалып барады дейді. وليس بين الانسان والجنه والنار الا ان يموت على فعل ما يستوجب احدهما. Яғни адам баласы не жәннатқа, не тозаққа кетеді. Ол бірақ неге байланысты? Сол жәннаттың не тозақтың талап етіп жатқан нәрсесін істеуіне байланысты. Егер де жәннаттың талап еткен нәрселерін, жәннатқа алып баратын нәрселерді істеп жүріп қайтыс болатын болса, ол адамның баратын жері иншалла жәннат болады. Ал қайтыс болған кезде, күнәлі іспен қайтыс болса, онда ол баратын жері тозақ екен. Мен сондықтан да осы Муджахада бабына қатысты хадистерді біз бүгінгі осы الله تعالى بارك لنا في هذا العلم نسبيتنا سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك